2021 жылдың 9 айында Тараз қалалық полиция басқармасына әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау бөлімшесінің инспекторларына 40-қа жуық әйел көмек сұрап жүгінген. Олардың өтініштері бойынша 150 құқық бұзушы әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 1390 қорғау нұсқамасы шығарылды. 125 әйел балалармен дағдарыс орталықтарына орналастырылды. Кейбіріне үкіметтік емес ұйымдар өкілдерімен бірге көмек көрсетілді. Полицейлер зорлық-зомбылық фактілері көбінесе мас күйінде болатын. Көп жағдайда зорлық-зомбылық фактісі қызғаныш себептері бойынша тіркелетіндігін айтады. Осы орайда Жамбыл облысының полиция департаменті еліміздің түкпір-түкпірінде тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккен әйелдерге 1409 немесе зорлық-зомбылық құрбандарына 150 телефоны бойынша тегін заңгерлік және психологиялық кеңес беретін қол орталық жұмыс істейтінін хабарлайды.